Щучье қаласының тұрғындары жол азабын тартса, ақтөбеліктер тұрғын үй құрылысының сапасыз екенін айтып налиды. Осыдан бір-ақ жыл бұрын баспанаға ие болған олардың қуанышы ұзаққа бармады. Үйлері қауіпсіздік талаптарына жауап бермейді. Нұр Ақтөбе мөлтек ауданында Әлия Таласова болып қайтты. Бірінші қабатта тұратын Ләззат қыс бойы жертөледен ызғар соғып, терезеден жел өлдегенін айтады. Мердігерме қызмет көрсететін мекеме мамандарын бірнеше шақыртқан, бірақ олардан еш қайыр болмапты. Қыста осы жанайым мақта тықтық, мына жерлер деген мұз болып қатып қалып көгеріп кетті. Тоғызыншы қабатта тұратын Гүлбағдатта төбеден су ағып, қабырғаның жіктері ашылғанын айтады. Балкон жақтауы бос, 3 жыл ақша жиып, 6 жыл несие төлейді. Қол жеткізген пәтерінің кем кетігі көп. Біз кірерде қолының жаңа қисықтығына дейін, төбесінен су ағатынына дейін, сол кезден бастап мен бұл үймен арпалысқанмын. Бірақ өзім далада қаңғып, жатақханада жүрген жағдайда осы тоғыншыларды мейлі не болса да өзім алдым. Бірақ бұл мақты біздің халыққа деген жауапсыздық, халыққа деген жағдайдың онша болмай тұрғандығы. Нұр Ақтөбе мөлтек ауданында халық қоныстанғанына 7 айға таяды. Соған қарамастан жаңа үйлердің кей жұмыстары толық аяқталмапты. Мынау 9-шы қабаттан төбеге шығатын жер, есік әлі орнатылмаған, сондықтан төбе жастардың жиі бас қосатын орнына айналыпты. Міне мынау көңілді кештен қалған қоқыстар. Қатты желдің салдарынан төбе жабындысы ұшып, мына балконды сындырып кеткен, пандустың сылағы түсіп, іргетасы құлап жатыр. Су жаңа аудандағы тас жол шұрық тесік, мәселе қат-қабат. Жергілікті билік бұл уақытша қиындық деп жұбатады. Асфальт төселді, бірақ жазғытұрым қар суы шайып, төселген топырақ түсіп кетті. Оны қайта қалпына келтіреміз, абаттандыру жұмыстарын жүргіземіз. Құрылысшылардың жұмысы да қадағалауда болады. Нұр Ақтөбеде құрылыс қарқынды, болашақта мөлтек аудан көптеген отбасының қонысына айналады. Сондықтан құрылысты қатаң бақылаймыз дейді билік өкілі. Ал алғашқы салынған үйдің кем кетігін уақыт өте қалпына келтірмек көрінеді. Әлия Таласова, Бақытжан Ергеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.